қазіргі таңда еліміздің барлық өңірлерінде көктемгі әскерге шақыру науқаны қызу жүріп жатыр. Әскери комиссариаттар 18 бен 27 жас аралығындағы жастар арасынан алулардың саны 300 мыңнан асады. Міне, солардың 17 мыңын іріктеп алу керек. Әрине, бұл көп емес, өткен жылдармен салыстырғанда аз десе де болады. Алайда дәрігерлер үшін бұл оңайға түсіп жатқан жоқ. Себебі ауру сырқаулар көбейген. Онымен қатар өз еркімен қасиетті борышын өтеуден бас тартатындар артқан. Армысыздар, арнада ақ салып, эфирде мен Ернұр Нұрғали. Бүгінгі бағдарламада осыдан 8 жыл бұрын жасалған медициналық реформаның жастар денсаулығына тигізген кері әсері мен әскерден қашатындарға қолданатын жаза туралы айтатын боламыз. Дәрігерлер дабыл қағуда. Себебі әскерге жарамсыз жастар саны жыл өткен сайын көбеюде. Оны демографиямен байланыстыру қисынсыз. Осыдан 10-15 жыл бұрын сапқа тұруға денсаулығы келмейтіндер бірең-сараң еді. Оның өз жалпақ табан болып шығатын дейді комиссия төрайымы Гүлнәрі Садыққызы. Ал қазір ауру сырқаулардың сан түрі бар, көбі көзден кеткен, бір метрден ары көрмейді. Анализ жасасақ, қазіргі биылғы жылғы жастардың денсаулығы көбінен көз ақау болып тұр. Өйткені балалардың 100% балалардың ішінде жасөспірімдердің әскерге барамыз деп келгендердің 50%-ның көзі ақау. Өйткені олар сол көздерінің көрмегендіктерінен олар әскерге бара алмайды. Бойшаң денелі мына бозбала десант әскерлерінде немесе арнайы жасақ құрамында қызмет етуге лайықты. Алайда көздегі туа біткен ақаудың салдарынан сапқа тұра алмайды. Бүгінде Астана бойынша 500 бала тексеріліп, 109-ы жарамсыз деп танылған. Оның тең жартысы көзден кеткендер. Көпшілік қос жанарын жүрегіле зақымдап алған. Бұл ата-ананың жауапсыздығынан дейді дәрігерлер. Айтайын дегеніміз ата-аналарына, балаларды жас кезінен бір жастан бастап, олар қолдарына ұялы телефон береді, сонымен әртүрлі мультфильмдерді көрсетеді, балалар тиш болсын деп ата-аналар ойламайды, что өз балаларының денсаулықтарын құртып жатқанына. Ермегін ұялы телефоннан тапқан бүлдіршіндер үйден шықпайтыны рас. Астанада әр үйдің ауласында спорт алаңдары ашылған. Бірақ онда асырсап жүрген бала көрмейсің. Қазір қала былай тұрсын, ауылдың өзінде жазымен доп теуіп, қыстың ызғарында хоккей ойнайтындар сиреп кеткен. Сапқа тұруға жарамсыз жастар көбейген сайын елдің қорғаныстық қабілеті әлсірей береді. Мысалға, әуе қорғаныс күштерінде бірер жылдың ішінде маман тапшылығы болу ықтимал. Таңдап алу біздің жас жігіттердің арасында өте қиын. Қазір олар компьютермен, ойындармен айналысады. Көздері жарамайды. Мына қарасаңыздар, оқушылар бәрі көздері киеді. Денсаулықтары жарамайды. Былай майдандық авиацияның лётчиктерін қарасаңыз да, олар өте жас кетеді. Денсаулықтары 10-15 жылдан кейін уже сәде. Сол денсаулық жағдайымен олар пенсияға кетіп отыр. Генералдың айтуынша, қарулы күштердегі ұшқыштардың толықтығы 82%. Әрі зейнеттік демалысқа шығатындар да аз емес. Демек, әскери ұшқыштарға деген сұраныс әлі де артады. Сондықтан жойқын әуе кемелерінде самғауды армандайтын балалар үшін құлақ қағыс, көзді сақтаған жөн. Көру қабілеті 100% үміткерлер ғана арманына қол жеткізуі мүмкін. Әрине, жаңа технологиялар дәуірінде баланы көштен қалдыруға тағы да болмайды. Алайда бұл сәби көңілін телефонмен аулайтындардың әрекетін ақтамайды. Мысалға, Нұрлыбек Сәмеков телефоннан келер зардапты тоңғышы туғаннан соң білген. Мына балдарды жылына бір мәрте тексеруден өткіземіз балабақшада. Неден? Поликлиникадан. Толып тұрған көзінде көзілдірігі бар, немесе көзін тексертуге, немесе құлағын тексертуге наушникпенен. Яғни сол технологияның кесірінен кезекте тұрған бірнеше адамдарды көрем. Яғни балашағын көрем. Қой, деп сонан кейін қатты көңіл аудара бастадым өзім. Өйткені кез келген неде жәндегі поликлиникада емделу орталығында кезекте тұрған балашаға өте көп. Сол кезекке тап болмасы үшін Нұрлыбек бос уақытын ұлдарына арнайды. Бірге спортпен шұғылданады, бірге серуендейді. Әрқайсының қызығушылығына қарай ойындар ойнатады. Бір сөзбен айтқанда, балаларында телефон ұстайтын уақыты да шамасы да болмайды.
Олар енді сотканы алып алады, әке мультфильм көрем деп жылайды да тұрады. Бұларға көңіл аударып, өзім бұлармен бірге қоса ойнаймын. Жәлдегі ат боламыз, асық ойнаймыз, қаланы жасырамыз. Әр түрлі ойының түр-түрлігін өзім ойлаймын жәлдегі. Қайсысын ялсам, қалай алдасам болады деп. Сол арқылы бұларды технологияда сәл-сәл жәлдегі интернеті бар ма, содан сәл-сәл азғандай болса да бөлем. Сөйтіп алдай отырып, күніне бір сағат мүмкіндік жәлдегі мультфильм көруге рұқсат етемін. Оның өзінде әкесі рұқсат еткен туындыларды ғана тамашалайды. Нұрлыбектің пайымдауынша бала қалағанын көрсе, көзі былай тұрсын, жан дүниесі бұзылады, тілі шұбарланып, психикасы өзгереді. Міне осындай Қыз Жібек Төлеген сияқты қазақ мультфильмдерін өте көп көреміз балашағымызбен. Күніге бір мультфильм, Қозы көрпеш, Баян сұлу сондай. Дені сау, көкірек ояу саналы ұрпақ тәрбиелеу ата-ананың қолында. 2010 жылы жас өспірімдер отделениесін жапты. Оны бүкіл тұрғын поликлиникаларға жіберді. Сондықтан жас өспірімдер отделениесі жабылғаннан кейін оларға жөндеп қарайтын дәрігерлер бар, бірақ оған еш қайсы маңыз бермеді. Сондықтан мен ойлаймын, біздің жас өспірімдердің бірінші денсаулықтарын жөндеп қарайтын мекеме жоқ. Егер біз қазір жас өспірімдер отделениясын қайрадан ашатын болсақ, бір поликлиникадан, олар бүкілісі мектеп 16 жастан бастап, студентке дейін біз бір поликлиникада болса, онда олардың денсаулығына қарайтын планы жақсы болады. Әскерге шақыру мерзімі келген кезде, олар уже бізге дайын емделіп келер еді. Қазір оны тұрғындық поликлиникалар жағдайы жоқ, өйткені балаларды да қарайды, үлкен адамдарды да қарайды, жас өспірімді де қарайды. Сондықтан кішкене ол ақау бар жүреді. Адамдардың жас ерекшелігін есепке алатын болсақ, Қазақстан жас мемлекет. 14 жасқа дейінгі балалар жалпы халықтың 25% құрайды. Өкінішке орай жас өспірімдер арасында 3000-ға жуық ауру түрі анықталған. Олардың ішінде көздің нашарлауымен қатар қанның аздығы, тірек қимыл жүйелерінің зақымдалуы, жүрек қан тамыры ақаулары сияқты ересектерге тән аурулар көбейген. Әскерге шақырған азаматтардың ішінде көбі асқазан ауруы. Оларды біз бір жылға, жарты жылға өздерінің тұрғын поликлиникаларына емге жібереміз. Өйткені жастар жөнзу тамақталмайды, және мүмкін олар темекі шегеді, және неше түрлі жинтониктер деген неше түрлі суларды ішеді, сонымен асқазандарын бүлдіріп, олар бізге уже ауру болып келеді. Олар оны өздері қарамайды, бізге келген кезде шағым айтып, біз тексерген кезде біз сонда ауруларды көбінесе осы біздің әскери шақыру медицина мекемесі табады ауруларын. Комиссия төрайымының пікірінше, бала 16 жасқа дейін педиатрдың қарауында болса әскерге жарамды болып келеді. Мұны 10-15 жыл бұрынғы статистикадан аңғару қиын емес. Өйткені көптеген сырқат түрлерін дер кезінде анықтаса, емдеп алу қиынға түспейді. Мысалға жалпақ табан. Жалпақ табан табылады. Бізде жалпақ табан болғанда бірінші, екінші дәреже болуы мүмкін. Бірақ та сол балалар, кейбір балалар алдын ала өздеріне жоспар қойып, мен әскерге барамын. Мен осындай программбайсқа болсын, десантник болғалар келеді. Не авиацияға деген сияқты. Сол балалар бізден сұрайды, бізде осылай мен аға шұғылдасам, емделсем не болады деп. Сол екі жылдан кейін келеді, сол балаларды біз көреміз. Әп-әдемі, аяқтары дұрыс, жалпақтары. Бірақ та оның бәрі тек қана емделуге байланысты емес, емделуге ол ең біршін ол аяқ киімге байланысты. Әрине емдік шаралары ұзақ уақытты талап етеді. Жалпақ табанды жазу үшін кемінде бір жыл керек. Сондықтан көбі оған мән бермейді. Ал ол асқынып кетсе, баланың өзге мүшелеріне кері әсерін тигізеді. Жалпақ табан болғанда аяқ киім, мысалы, өкшесі болу керек. Өкшесі 2-3 сантиметр болу керек. Не биік болмау керек, не төмен болмау керек. Сосын өкшесіз аяқ киім кимеу керек балаларға. Олар жайда жүргеннің өзінде аяқтарына салмақ түседі, бала көп жүре алмайды сол кезде.
ол жылдан бері, жылдан сайын ол асқына береді. Ол мала баланың денсаулығына зақым келтіреді. Ол зақым келтіргенде ертең тек қана аяғымыз айтып отырмын ғой, бел ауырады, ертең ол бүйрекке де зақым келуі, ішқұрылысқа зақым келуі мүмкін. Не десеңіз, аяқ жалпақ табан болғаннан кейін не денесін сілкіп отырады жүргенде, амортизация жоқ. Бұл да мемлекеттік деңгейде реттелуі тиіс мәселе. Себебі бізде киім-кешек қауіпсіздігі сын көтермейді. Нарықты Қытай мен Қырғыздың сапасы тауарлары жаулап алған. Әрі бағасы отандық өнімдерден әлде қайда арзан. Ал қалтасына қарай көсілетін нарықтық заманда қарапайым халық үшін бір күндік тірлік маңызды екені айтпаса да түсінікті. Мына азамат әскерге барудан бас тартуда. Сылтау көп, сардарлар тексерген, қисынға келетінін таппадық дейді. Бәрінен де сорақысы осындай борышын өтеуден қашқақтайтындар көбейген. Заң үстінде әскерге шақыру комиссиясынан бас тартып қашатын адамдарға 1000 айлық көрсеткішке дейін айыппұл салынуы мүмкін. Бұл 2 миллион теңгеден асып жығылады. Сонымен қатар азаматтарға 1 жылға дейін бас бостандығынан айыру мүмкіндігі бар. Ал енді заңды біле тұра, қасақана қашып, өзінің денсаулығына нұқсан келтіріп, болмаса денсаулығы жайында жалған құжаттар дайындап, әскери қызметке барудан бас тартатын азаматтарға 3000 айлық көрсеткішке дейін, яғни 6 миллион теңгеден астам айыппұл салынуы мүмкін. Болмаса 3 жыл бас бостандығынан айыруға дейін барады. Айыппұл мәселесіне келетін болсақ, 2016 жылы осы Астана қаласы бойынша мерзімінде әскерге шақыру комиссиясына келмеген азаматтармен қоса уақытылы әскерге шақыру жасындағы азаматтар туралы мәлімет бермеген мекеме орындарының басшыларына салынған айыппұлдардың бәрін қоса есептегенде 32 миллион теңгеге дейін айыппұл салынды. Мекемелердің кадр органдарына, болмаса басшылығына және де мынау кәсіпкерлерге мезгілмен әскерге шақыру жасындағы жастардың мәліметін бермеген үшін 40 айлық көрсеткішке дейін біз айыппұл салу жолын қарастырып қолданып отырдық. Заң күшейгелі әскерге барудан бас тартатындардың көбі райынан қайтқан. Айыппұл төлемес үшін әскерге кеткендер де болыпты. Жылдар бойы мекен жайын ауыстырып, ұстатпай жүргендер де табылған. Сондағы себептер жұмыстан айырылып қаламыз деп қорқады екен. Сонымен бірге, мынау еліміздегі қолданыстағы заңнамалардың негізінде айта кетелік, Еңбек кодексінің 54-ші бабына сәйкес әскери мерзімді әскери қызметке кеткен жастарымыз, олар өзінің жұмыс орнынан отырған лауазымынан айырылып қалу мүмкін деген қорқатын еш нәрсесі жоқ. Өйткені заң бойынша азаматтарымыз мерзімді әскери қызметін бір жылда атқарып келгеннен кейін 3 ай көлемінде сол бұрынғы орнына қайтадан жұмысқа тұру мүмкіндігі бар. Бұл отставкадағы авиация сардары Бақтияр Балтаұлы, ауған соғысының ардагері. Оның пайымдауынша айыппұлмен мәселе шешілмейді. Олардың жасы қашқын атанбау үшін бала жастан шынықтырып, әскерге барудың міндет екенін құлағына сіңіру қажет дейді. Мен сол жаңағы жас жігіттер қызмет қыламын, разведротаға барамын дейді, спецслужбаға барамын дейді. Жаңағы дайындық, жақсы дайындық болып, жаңағы отанымды қорғаушы болмақшы болып, өзі мектепте жүріп дайындалған. Сол сияқты жігіттер өте көп. Мен соған көріп өте қуанамын. Әрине жастардың бәрі бірдей ынжық деуден аулақпыз. Қызметі ауыр әскер тектеріне сұранатындар жетерлік. Мысалға мына жігіттер сондайлардың қатарынан. Олар медициналық және психологиялық бақылаудан іркілмей өткен. Шығыстағы шекара шебін күзетуге аттанып барады. Бірақ қазір көбісі ойлайды ғой, бір әскерге барған кезде бір жыл жоғалтасың, одан кейін әскерден келесің де қаласың сол күйде. Лучше бір жыл жұмыс орнында, бір жыл жұмыс істеп, неғылайын деп, уақытын жоғалтпайын деп. Негізі ол дұрыс емес. Өйткені бір жыл хотя бы сен бір жыл барсаң да, мысалы дәл қазір мен қолыма қаруды қалай ұстауды білмеймін де. Точно. Ештеңе саған құдай алып қалсын, соғыс басталып кетсе мен соғысқа дайын емес. Лучше бір жыл, одан да бір жылға, бір жыл болсын әскерге барып, ертең отанымды қорғай алатындай болып жүрген. Дұрыс. Жалпы статистика бойынша әскерге жарамды жастар 25-30% құрайды екен. Қалған 30-35% білім алып жатқан студенттер. 25-30% денсаулығында кінәрат бар. Соның 8-10% мүлдем жарамайтындар.
қатарында болып, отан алдындағы борышты адал атқару ол кез келген ер азаматтың міндеті. Осы орайда жаныңа жақын адамдарының қолдауы өте маңызды. Ендеше көрермен жолдаған ыстық сағынышқа ақ жүрек тілекке толы хаттармен әрі қарай жалғастырсақ. Сарыағаш ауданы Жібек жолы ауылы 32039 әскери бөлімшесінің қатардағы жауынгері Имаділ Дәулеткелді Лескен ұлын өткен туылған күнімен ата анасы, ата әжесі және де сүйіктісі шын жүректен құттықтай отыра мына өлең жолдарын арнайды. Тілейміз бұл өмірде бақыт саған, тілейміз талмас қанат асқақ арман. Мәртебең биік болып әрқашанда көрейік, әрқашанда заңғарлардан. Мен Ұлан Қадыр Данияр Ғайсықанұлы. Қазіргі таңда Жасұлан Республикалық мектебінде оқып жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, Қызылорда облысында тұратын әке-шешем Салем жолдаймын. Маңғыстау облысы Бейнеу қалашығында орналасқан 2087 әскери бөлімінде міндеттелген борышын атқарушы сарбаз Бердалин Нұржан Серікұлын өткен туған күнімен жақындары шын жүректен құттықтайды. Отан алдындағы борышын амандықпен өтеп, ортамызға оралғайсын. Алға қойған мақсатыңа жетіп, барлық армандарың орындалсын. Тілек білдірушілер ата-анасы Серік Шынар, апа-жездесі Сұлтан Ақгүл. Керемет, біз әрі қарай жалғастырамыз. Жауынгерге хат Жаңаөзен қаласынан деп басталыпты біздің кезекті сәлемдеме. Тараз қаласы Жуалы ауданы 91678 әскери бөлімінің қатардағы жауынгері Якупов мерекеге ата-анасы, аға жеңгелері, туған туысқандары дұғай-дұғай сәлем жолдайды. Жырақта жүрген бауырымызға амандық, саулық тілейміз. Таудай талабыңа нұр жаусын. Ауылға аман есен оралғайсын. Мен Ұлан Эдуард Нұрболсын Қанатұлы. Қазіргі таңда Жасұлан Республикалық мектебінде білім аламын. Осы сәтті пайдалана отырып, өзінің туған еліме Қарағанды облысы Бұқаржы ауданына үлкен сәлем айтып келеді. Астана қаласы 44813 әскери бөлімінің жауынгері Занов Бибарысқа сәлем жолданыпты. Берілген міндетті мінсіз атқарып, жолыңа қарайлап жүрген ата-анаңның үмітін ақтағайсың. Сәлем жолдаушы барша ағайын туыс бауырлары. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарламаның соңғы сәлем хатына да келіп жеттік. Мемлекеттік күзет қызметінің айбын президенттік полкінде әскери борышын өтеп жүрген жауынгер Қабдылов Досжан Қалибекұлын өткен туған күнімен құттықтай отыра. Тілеріміз деніне саулық, өмір деген үлкен белестің тайғақ жерінен таймай, отты жеріне жанбай, сулы жеріне батпай, айбынды да адал борышында өтеп келуіне тілектеспіз. Ізгі тілекпен апасы Манат, ата-анасы Қалибек Жанна, аға жеңгелері қарындастары. Керемет, бізде осы тілектерге шын жүректен қосыламыз және де сәлемхат айдарынан кезекті шығарылымын аяқтаймыз. Сырттағы жаудан сескеніп жүргенде жарасындағылар ойына келгенін жасап жатқан сияқты. Әрине, әр баланың денсаулығы ұлттық қауіпсіздіктің кепілі. Отан отбасынан басталады дейміз, ал сол отанды қорғаудан бас тартқандар өз жанұясын қамқорлығынан шығарғанмен бірдей. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Ақсауыттың келесі санда жүздескенше.